Құрметті оқырмандар, сіздің алдарыңызда Airsport 900 DS жүгіру аспабы. Бұл жүгіру аспабының ерекшеліктері бұл тек жүгіру жүруге арналған емес, бұның алдында арнайы өзінің вибромассажеры бар. Комплектіде және 1 килограммдық 2 гантель болады. Бұл жүгіру аспабының арнайы амортизаторлары бар. Бұл астыңғы жағында орналасқан, және де деканың бойында бірнеше жағы резинадан жасалған амортизаторлар бар. Аспабының алдыңғы панелінде бізде старт қосу және де стоп деген тоқтату батырмалары бар. Бұдан бөлек жылдамдықты көбейтіп азайту батырмалары, көтеру деңгейін көтеріп азайтатын, және де программа. Бұл ішінде қосылған 12 автоматтық программаның біреуін таңдауға арналған және де 3 режимді арналған мод батырмасы. Одан бөлек бізде алдыңғы жағында 4 динамик орналасқан, яғни телефон қосу арқылы, USB флеш-картаны қосу арқылы өлең тыңдауға болады. Одан бөлек алдыңғы қолмен ұстайтын ручкалар деп айтамыз ғой, осы жерде пластиналар тұр. Бұл пластинаны ұстау арқылы біз жүрек соғысын, яғни пульсті өлшей аламыз.